Бұл дүниенің таусылар ма сынағы, бірі бітсе, бірі күтіп тұрады. Қашсаң дағы құтылмасың сынақтан, себебі өмір сол сынақтан тұрады. Бір сұрақтың жауабын тапсаң дағы, шығады жауабы жоқ мың сұрақтар. Сырт көзге бақытты боп көрінгенмен, әр пенденің басында бір сынақ бар. Қуаныш пен қайғыны қатар беріп, күлдіріп кейде жылатады. Қолыңнан демеп ұстап, алып шығып, итеріп, шың басынан құлатады. Қасқайып қарсы тұрып қиындыққа, біреулер шың басына кетер шығып, басқа түскен сынақты көтере алмай, біреулер жарты жолдан кетер сынып. Көзіңе алыс болып көрінгенмен, шақырым азаяды жүрген сайын. Қызуы оттың күшті болған менен, кірпіште қатаяды күйген сайын. Пенде де қол жеткізер бақытына сабырмен әр сынақты жеңген сайын. Кейде біз бұл жалғанды әділ дейміз. Түсіне алмай өмірді мән іздейміз. Қолда барда алтынның қадірі жоқ, жоғалтқанда бақытты қадірлейміз. Тыңдасақ, өкінішін баяғының, көкейде қалып кеткен талайының, бұл өмірде бақыттың ең үлкені ұйқыдан аман есен оянуың. Болмаса бақыт жайлы хабарыңда, іздесең сенімдімін табарыңа, бақыттың шуақ шашқан нұр сәулесі үйдегі ата-ананың жанарында. Отбасыңмен аман сау көріскенің, қуанышпен қайғыңды бөліскенің, бақыт деген солармен бірге отырып, әңгіме айтып, бір кесе шай ішкенің. Сөнсе де үміт болмаса басқа малым, бақытсызбын демеймін жасқанамын, өмірде шын бақытты болғың келсе, бақытын қызған бағын басқалардың. Бақыт іздеп өмірді өткізбе құр, әр атқан таң көңілге төгеді нұр, сырттан іздеп сарылып таппай жүрген шын бақыт жүрегіңнің түбінде тұр. Адам керек, адамға сырласатын, сенім мен ішіңдегі сырда ашатын, жақсылықты қуана бөлісетін, қайғы мұңды қорықпай мұңдасатын. Адам керек, адамға жақтасатын, сен жоқ жерде сыртыңнан мақтасатын. Жаңылып шалыспасаң қадамыңды, ескертіп, алдын алып сақтасатын. Адам керек, адамға сүйетұғын, білдірмес бірақ сені сүйетінін, қуансаң жүрекпенен шын қуанып, қайғырсаң сені ойлап күйетұғын. Адам керек, адамға шабыт берер, сені ойлап өміріңе қауіптенер. Тірілсең тығырыққа жол табалмай, ақылмен шын жаны ашып бағыт берер. Адамға адам керек мін айтуға, айтса да қоспас сөзсіз шын айтуға. Самғасаң көкке қарай мақтау айтып, құласаң жігер беріп сын айтуға. Әйтеуір өмір сүріп жүрміз білем, ел күлсе, елмен бірге мен де күлем. Таппадым артық нәрсе бұл жалғаннан, жұртқа берген өмірді мен де сүрем. Өмірдің берген жібін есіп жүріп, шалыс басып артынан есім кіріп, осылай жүріп сірә өтеміз ау, жалғанды жалпағынан кешіп жүріп. Біреуді алдап, біреуден алданамыз, өлмес керек әйтеуір жан бағамыз. Қисық жүріп, шалынып құлап қалсақ, неге бұлай болды деп таңғаламыз. Қойғандай боламыз біз мақсатты алға, сол жолда ауытқимыз оңға солға. Ілесіп анаған бір, мынаған бір, соңында қалдырамыз орта жолда. Түсінгенде болғанмен өмірді біз, қу нәпсіге әлі де сеніп жүрміз. Жел айдаған қаңбақтай қалбалақтап, дүниенің соңынан еріп жүрміз. Жолдар бізді алысқа жетелейді. Сүрініп құласақ та неше мейлі. Басы бар, аяғы жоқ сол жолдармен өмірдің ұзақтығы өлшенбейді. Өмірде ақ пен қара алмаса да, жамандық жақсылыққа жармаса да, ес біліп қай жолменен қадам бассаң, тағдырың сол сарынмен жалғасады. Мінсіз болып көрінер алданғанға, бір жол бар құлататын жардан жарға. Басыңда
ойлы қырлы көрінгенмен бір жол бар жеткізетін армандарға. Өмірде неше түрлі жолаушы бар, бірі саған жақсылық қалаушылар, бірі сенің барыңды тонаушылар. Кей сәтте өміріңді өзгертеді жолыңда кездесетін жолаушылар. Ырқында емес бұл өмір қалаушының, сағатымыз қолыңда санаушының, өлшеп берген уақыт тоқтағанда сапар аяқталар жолаушының. Қалғанда бітуге жол таяу ғана, аяңдап қозғаламыз баяу ғана. Алға озып немесе кеш қалсақ та, баратын жеріміз бір аялдама. Әлемді қараңғылық жайлағанда, санаңды бір тыныш күй бойлағанда, бір сәтке өзің менен жалғыз қалып, өткенді ой жүгіртіп ойлағанда. Болғанда қап-қараңғы түннің кезі, ойыңа оралады тағдыр тезі. Көзді жұмып барынша тырысқанмен, ұйқы бермей ойларым етті мезі. Отырмын қолыма мен қалам алып, жанына аппақ қардай парақ алып, жасаған әр ісіме есеп беріп, ойланып өткен істен сабақ алып. Жалған күліп қуанам мен несіне, шын күлкіні аламын кейде есіме. Бір сәтке бақытты боп көрінгенмен, тыныштықта түседі бәр есіме. Түсті есіме түсірдім сірә бәрін, дұрыс сөзге келтірген шүбәләрім, нәпсінің жетегіне еріп кетіп, біліп тұрып жасаған күнәләрім. Біліп тұрып жасадым барлығында, қарсы келіп жаратқан жарлығына. Тыныштықта жараны тырмалайтын не істерімді білмеймін артымына. Отырмын өзіме мен сертті беріп, қол жайып жаратқаннан көп тіленіп, осылай қалғып мүлгіп отырғанда, ұйқының құшағына кеттім еніп. Үйретші өмір, қалай сені сүремін, қисық жолмен қалай түзу жүремін. Жүріп өткен жолдарыма қарасам, кейде менің қан жылайды жүрегім. Көрсетші өмір, бойыңдағы шындықты, жамандық па, жақсылық па, кім мықты. Бір сәттерде жас балаша қуантып, кейде неге көрсетесің сұмдықты. Үйретші өмір, тек шынайы күлуді, кім алдайды анықтап бер кім үлгі. Шындық сөзді айтар кезде тоспалап, неге маған үйреттің сен үруді. Көрген жоқпын тірілгенін, өлгеннің, жарық күнді алғаш рет көргенмін. Екі сүрген тәжірибе жоқ менде өмірге бір-ақ рет келгенмін. Не көрсем де тағдырыма көнемін, жығылсамда тек өзімнен көремін. Ой санамды билеп алған күнәдан, әлі күнге арыла алмай келемін. Жүрсең де қанша жерден саналы боп, адамға ұнамаудың амалы көп. Айтқандай Абай хакім бұл жалғанда, өсектен тірі адамның аманы жоқ. Ол күнәнің тоғызы тілден деген, жалған сөзбен бұл өмір гүлденбеген. Ойланып өткенге бір көз жүгіртсек, жамандықтың барлығы тілмен келген. Өсек сөз әр қашанда табылады, сыртыңа күйе болып жағылады. Түбінде ақиқатын ел білгенде, жаныңда арамдықтан арылады. Өзіңмен оңашада қалған кезде, есеп бер өз-өзіңе бір сәт лезде. Біреудің арқасынан жамандама, өмірде не істесең де артан безбе. Түсінген ақиқатты тегінде олар, ашылып арандары жебір болар. Жиса да дүниені сандық-сандық, кері 4-ақ метр кебін болар. Соқса да көк тіреген тас қамалды, марқайып массаттанып мас болады. Байлықпен 4 бұрышын толтырса да, өлген соң барлығы да бос қалады. Қараңғы кетіп барам көшеменен, ойымда шумақ болып көшеді өлең. Ескірмей бала болып тұрған шақта, бақытты жан болмаған кешеменен. Бүгінде сан түрлі ой мазан алып, жолымды жүріп өткен еске салып, бұрылып өткеніме көз тастасам, қалмапты бойымда бір таза қалып. Арқама өңкеріп ап жамандықты, есімнен шығарыппын адамдықты, түзуді тура жолды тайдыратын бұл күнде адамдардан заман мықты.
Өтіпті бар өмірім текке менің пайдасын көрсетпепті еккен егін, қараңғы түннен кейін күн шыққандай бәрі де мүмкін әлі деп келемін. Өзіме үйіп төгіп уәдені, ойлаған ойларымның бәрі әдемі, қоқысты безендіріп гүлдерменен алдайтын сияқты өмір сірә мені. Келемін кетердей боп жерге кіре, өкініп кейде сөзге ергеніме, жазылған маңдайдағы бар ғұмырды алдағы өмірімнің өрнегіне. Жылжытса да сағатты кейін қарай, ескіріп елемеді көңіліміз, өзгертуге уақытты тырысса да, қысқарды бір сағатқа өміріміз. Барлық жан періште де емес білем, кей сәтте шайтанмен де кеңестім мен, сырт көзге жақсы болып көрінгенмен, сүттен ақ судан таза емеспін мен. Біреуге ұнары мүмкін ұнамаспын, бәрібір айта берсін сынамас кім. Жақсы іспен жаман істі жасасам да, өзімнің ішкі үніме құлақ астым. Бойымда болмаса да жақсы қылық, кейде өмір одан ары жақты былық, әдемі жалтыраған бетпердемен көрсетіппін өзімді жақсы қылып. Нөсер құйды төбемнен сіркіреді, алыстан найзағай да күркіреді. Бар ашуын бойына жинап алып, табиғатта осылай сілкінеді. Сілкінеді жаңбырмен жылап тұрып, себелетіп көз жасын бұлап тұрып. Бұл да бір табиғаттың ыза кегі, тыңдасақ үніне біз құлақ тұрып. Кейде жауын бітпестей төгіледі, аспан жердің арасы сөгіледі. Жерге түскен моншақтай әр тамшысы өтіп жатқан өмірдей көрінеді. Өтіп жатыр бұл жалған құры жүріп, бір қайғырып жылап кейде күліп. Ұйықтап жүріп босқа өткен уақытым жаңбырдың тамшысымен кетті сіңіп. Өмір болған соң жағдайлар болар түрлі-түрлі. Еріксіз кейде келтіреді екен күлкіңді. Біреуді саған жамандап келген адамның адалдық жайлы ақыл айтқаны бір түрлі. Өмір болған соң жағдайлар болар түр-түрлі. Еріксіз кейде келтіреді екен күлкіңді. Сыраға толы бокалын ұстап қолына Алладан бақыт тілегендері бір түрлі. Өмір болған соң жағдайлар болар түр-түрлі. Еріксіз кейде келтіреді екен күлкіңді. Өзінде барға қанағат тұтпай жалтақтап, біреудің мүлкін санап отырғаны бір түрлі. Өмір болған соң жағдайлар болар түр-түрлі. Еріксіз кейде келтіреді екен күлкіңді. Тірі кезінде өзектен теуіп жақынын жоғалтып алып, жылап отқаны бір түрлі. Құрметті көрермен, ана тіліміздегі арнаны қолдай отырыңыздар. Қарағандарыңыз үшін көп рахмет, аман сау болыңыздар.